Asıl Asqar birinci toptağı mümkündigi şektөөлүү азамат. Ол қазір қалаған жеріне қалаған уақытында жете алат. Жұмыс істейді, тіпті жаттығу залына күнде бару дағдыға айналдырған. Бұл ең алдымен инватаксидің арқасында. Себебі іші жылы, сапасы жақсы, сондай-ақ тегін. Ол алғысын айтып ағынан жарылды. Күніге азында 9-ға жұмысқа жай инватакси қолданамыз. Сағат 9-дар оғына жұмысқа келіп тастайды. Сосын 2-де алып қайтады. Бізді жақсы өкметтен беріліп отқан инватакси қол жетімді, қолайлы. Бірақ бір күн алдын заказ беріп қойып, одан кейін керек жеріңе барып келіп жүре бересің. Бірінші кезекте өтінішті тапсырады біздің Шымкент қаласы жұмыспен қамту басқармасына. Арнайы өтініш тапсырады өзінің мүгедектік қағазы, өзінің 16 жеке бағдарламасына жазылған, қоларба деп жазылған 16 жеке бағдарламасын, дәрігерлік консультацияның несі 0 инватакси қызметін пайдаланады деген 035-ші форма, 026-ші форма бойынша тапсырады құжаттарын, сол бойынша өтініш қабылданады. Одан кейін бір күн бұрын баратын жеріне заявка береді. Жалпы Шымкент қаласында 455-ке жоқ мүмкіндігі шектеулі азамат инватакси қызметін алуға өтініш білдірген. Инватакси қазір олардың басым бөлігін сұранысын қанағаттандыра алады. Бұл көлік түрі өңірде 2019 жылдан бастап қызмет көрсетеді. Бір ерекшелігі, тек қана қала орталығында тұратын мүгедектер емес, сонау шалғай ауылдағылар да оның көмегіне жүгіне алады. Инватакси қызметінде 18 машина бар. Арнайы жабдықталған, пандуспен жабдықталған. Ол мүгедектер именно қоларбада пайдаланады, мүгедектер ғана не қылады? Пайдаланылады, қолданады. Енді олар өзінің жұмыс орнына барады, оқу орнына барады, жергілікті атқарушы мемлекеттік органдарға барады, нотариус, сосын әуежайлар, вокзалдарға барады, сосын әлеуметтік сала объектілеріне барады. Қаншама мүмкіндігі шектеулі азаматтар бар, олар жаңағы басын көтере алмай, қолын көтере алмайтындар да бар, соларға өте қатты ыңғайлы. Бізге де мысалы, мен де мысалға барам деген жеріме көбінесе барамаймын, өйткені инватакси болғаннан кейін бірақ бара аламын да. Сол мәселе, тиімділігі өте көп ол инватаксидің. Жуырда инватакси қатары тағы жаңа көліктермен толығады деген жоспар бар. Бұл көліктер қала аумағындағы шағын аудандар мен ауылдарға жөнелтіледі. Нәтижесінде жанға дауа, денге шипа іздеген Асыл Асқаровтың азаматтар үшін тұрмыстың тауқыметі азаятыны анық. Данат Балқыбекұлы, Нұрлан Ерсінбекұлы, Роман Пірімқұлов, Нар Ньюс.